Теңгенің күрт құнсыздана бастады. Апта басында 1 доллардың құны 364 теңге болса, бүгін 370 теңгеге дейін жетті. Бұл ұлттық банктің қойып отырған бағамы, ал ақша айырбастау орындарында 1 доллардың құны 373, кей жерлерде 374 теңгеге. Кеңесіп отыр. Күні кеше ұлттық валютаның құнсыздануы үкімет отырысында сөз болған еді. Мамандар жыл соңына дейін теңгенің біршама арзандауы мүмкін екендігін болжаған.